армысыздар құрметті көрермен еферде сауда алаңы бағдарламасы студияда мен диас оразов кассе индексі нөл пайызға өсі 2154 мың бір бүгін индекс көрсеткішінің өсу драйверлерінің қатары банк центрінің акцияларымен толықты өсудің көшін бастаған банк центр кредиттің қарапайым акциялары төрт 6 пайызға жоғарылап 226 теңге ал халық банктің акциялары біраз құлдыраудан кейін қайта 132 екі теңге деңгейіне көтерілді компанияның акциялар котировкасы қаржылық есеп беру қарсаңында 4 пайызға дерлік ұлғайды интерфакс агенттігінің сауалнамасына сенсек аналитиктер ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында банктың шоғырландырылған таза пайдасы 70 пайызға артып 152 миллиард теңгеден асып түседі деп естеріңізге сала кетейін ертең алматы уақыты бойынша кешкі сағат 7-де халық банк 2019 жылдың бірінші жарты жылдығының шоғырландырылған қаржылық нәтижелерін телеконференция барысында хабарламақ аудиттелмеген қаржылық нәтижелер бүгін касседегі сауданың аяқталысымен жараланады. ал казминералтың акциялары бес пайызға арзандап жылдың маусым айынан бергі минимумды көрсетті бүгін касседе үш түрлі облигация саудаланды Қазақстан темір жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы жылдық ставкасы 2 пайыз бен 15 жылдық облигацияларын шығарып, 40 миллиард тенге кіріс әкелді. Банк ВТБ акционерлік қоғамы еншіле сүйімі жылдық ставкасы 10 бүтін жүзден 42 пайыз бен 2 жылдық облигацияларын саудалап, 4 бүтін 19 миллиард тенге кіріске е болды. Ал Қызылорданың жергілікті жерігілікті атқарушы орғыны 1 бүтін 12 миллиард доллар кіріс тапты. Қаржы нарығына келетін болсақ, мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 11 базистік пунктке жоғарылап, 8 бүтін жүзден 37 пайызды құрады. Ақш долларымен жасалған бір күндік су операциясының көрсеткіші 5 базистік пункт кегеміп, жылдығы ставқасы 8 бүтін жүзден 30 пайызға тұрақтады. Валюта нарығында ақш долларының бір данасы 11 тейінға артып, 386 тейінге 91 тен болды ұлттық валюта сыртқы экономикалық факторлардың әсерінен қысымға шырауды. кеше доллар рубльмен қатар ағындағы жылдың ақпан айының ортасынан бері бірінші рет валютаға деген жергілікті сұраныс саясында 67 рубл рубль көрсеткішінен асты ал бренд маркалы мұнайдың қатировкалары бар барреліне 60 сағыш доллары көрсеткішіне жуықтады дегенмен әлі жыл басынан бергі ең төменгі деңгейде қалып отыр сауда қорытындысы бойынша биржаның орташа бағамы 386 теңге 90 түйінді ғырады. Сауда көлемі 107 миллион долларға теңісті. Ресей валютасының орташа бағамы 5 тенге 79 түйінді ғырап, сауда көлемі 13 миллион рублге жетті. Ал евро бағамы 2 тенге 66 тенға ғарзандап, 428 тенге 94 түйінді Қытай валютасы үйән бүгін 12 тенға төмендеп, 54 тенге 72 тенға тең болды. сіздермен болған сауда алаңы бір жадаға саудаларыңыз сәтті жүрсін